реформаны реформа үшін емес, нақты үздік нәтижеге жету үшін жүргізетіні белгілі. Еліміздің жоғарғы білім саласының реформалар полигонына айналғанына біраз жыл болды. Нәтижесі дәл мынадай болды деп кесіп пішіп айтудан аулақпыз. Дегенмен де мемлекет басшысының мынадай ескертуі тектен тек емес. Вот почему с наших школ уезжают учиться, допустим, вот в соседнюю Россию. Ладно, северные уже из Талдыкургана, с Алматинской области туда едут. Почему? Эрлан, теперь в этом году меньше стало? В этом году меньше стало. Уезжают учиться, это глобальный тренд. А? Только 7% собираются остаться, остальные планируют вернуться. В этом году меньше стало. Это есть оценка наших вузов. Не доверяют качеству образования, там лучше, там идут. Ну, может быть, там привлекают меньшим спросом. У нас ЕНТ не прошли, а там принимают их, может быть. Но в основном люди уезжают, потому что не доверяют нашим учебным заведениям. Биыл солтүстік өңірдегі түлектерге 1500 грант бөлінді. Бұл әрине жастарды жоғарғы оқу орындарында, туған жерде ұстап қалу үшін жасалған шара екені белгілі. Дегенмен де сапалы білім іздегендерді бұл жеңілдік те тоқтата алмаса анық. Өйткені Қызылжар мектептерін бітірген әрбір екінші түлек тез кейде білім алу үшін Ресейге кетеді екен. Былтыр 2017-2018 оқу жылдары қала мектептерін 903 түлек аяқтады. Соның 83% жоғары оқу орындарына оқуға түсті. Бүгінгі күні жалғастырып жатыр. Айта кету керек, соның 52% Қазақстан Республикасының жоғары оқу орындарын таңдаса, 46% көршілес Ресей Федерациясының жоғары оқу орындарында оқуларын жалғастырып жатыр.